сонымен бүгінгі видеода біз 8 нөл бүтін ке бөлгенде неше болатынын анықтап көреміз әдеттегідей видеоны тоқтатып өзіңіз есептеп көріңіз ал ендеше бірге жалғастырайық бұл есепті шешудің бірнеше жолы бар солардың бірі осы жердегі сандарды біз ондық үлес арқылы өрнектеп аламыз неге десеңіз мына жерде берілген ондық бөлшек яғни 014 бүтін ол бізде ондық үлес болып саналады сонымен мен сізді ондық үлестермен қысқаша таныстырып кетейін бір ондық үлес дегеніміз ол бізде оннан бір немесе нөл бүтін оннан бір ондық бөлшегіне тең осылайша бір бүтіннің ішінде бізде он ондық үлес пайда болады яғни мына жердегі сегіз ол бізде сегіз бүтін болғандықтан бұл бізде сексен ондық үлеске тең ал нөл бүтін оннан төрт Ол бізде 4 ондық үлеске тең. Осылайша біз ондық түрінде 80 ондық үлес бөлінген 4 ондық үлесі. Ал бұл дегеніміз бөлшек түрінде 4-тен 80, ал бұл бізде 20-ға тең. Осылайша 8-ді 0,4-ке бөлсек, жауабымыз бізде 20 болады екен. Ал ендіше осы есептің шығарудың тағы бір тәсілін көрсетейін. Осы жердегі бөліум алын, біз бөлшек түрінде жазып алайық яғни бөлшектің бөлімінде бізде нөл бүтін оннан төрт ал алымында бізде сегіз болсын осы жерде сізде мынандай сұрақ пайда болуы мүмкін бөлшектің бөліміндегі ондық бөлшектен қалай құтылсақ болады деген бұл жерде жауап бөлімді де алымды да он деген санға көбейтіп жіберуіміз керек сол сәтте бізде бөлшектің алымында 80, ал бөлшектің бөлімінде бізде төрт болады ал бұл дегеніміз біз шығарған бөлшекке ұқсайды бұл бізде жиырмаға тең сонымен кезекті мысалымызды талдайық мысалы бізде 48 сегіз бөлінген нөл бүтін жүзден жиырма төрт болсын көріп тұрғаныңыздай бұл жерде бізде жүздік үлес болып тұр жүздік үлес шайлы ақпарат беріп кетейін бір жүздік үлес ол бізде жүзден бір бөлшегі немесе нөл бүтін жүзден бір ондық бөлшегіне тең осылайша бір бүтін ол бізде жүз 100ді күлеске тең. Сонда біздің 48 бүтініміз, ол бізде 48 көбейтілген 100, 100ді күлес. Ал бұл дегеніміз бізде 4800 100ді күлеске тең. Соны мен есебімізді балай деп жазып аламыз. 4800 100ді күлес бөлінген 24 100ді күлесі. Ол бізде алдың есептегідей бөлшек түрінде жазсақ болады. Яғни 24-тен 4800 деп Осы жерде біз алдында өрнектеп кеткендей, 4800-ді 48 көбітілген 100, ал бөшектің бөлімде бізде 24 қала береді. Осы жерде ары қарай біз 24-тен 48 көбейтілген 100 деп жазып алсақ болады. Осы жерде 48-ді 24-ке бөлсек, ол бізде 2-ге ал 2 көбейтілген 100, ол бізде 200 болады екен. Осылайша, 48 бөлінген 0 бөтін 124, ол бізде 200 ге тең осы есебімізді жүздік үлеспен шығарған себебіміз мұна жердегі 0 ондық бөлшегі ол бізде жүздік үлеспен берілген сол себептен де біз 48 сегіз жүздік үлес арқылы өрнектеп алдық алайда алдыңғы есептегідей сіз осы жердегі бөлуді бөлшек арқылы жазып алсаңыз болады айырмашылығы тек бөлшектің бөлімінде болады яғни бөлшектің бөлімінде сізде жүздік үлес ал ендеше ойланып көріңіз бәлкім сіз бөлшектің бөлімінде алымында оннан басқа санға көбейту арқылы бөлшектің бөлімін яғни нөл бүтін жүзден жиырма төртті бүтін санға айналдыру арқылы есептеп көресіз осындай жағдайда видеодан кейін өзіңіз ойланып көріңіз